billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli cemaat-ı Müslümin, hürmetli Kudalar, hürmetli konaklarımız, elhamdülillah bugün öte kuvанышты күн Мәскеуге, біздің қазақ қауымына, жамағатына Мәскеуге тұрған өте бір сұлу, ару, ең жақсы біздің араласып тұратын семьядан міне Махмуд пен қыздарын күйеуге ұзатып жатыр Назымды. Альхамдулилля, Назым айналайын, ұлан, сіздерді құттықтаймыз. Саулық, саламатлық, бақыт, Алланың үлфет махаббатын беріп сіздерге. Пайғамбарымыз Адам алейхиссалам мен Хауа анамыз сияқты, Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям Хадижа Кубра сияқты үлфет махаббат беріп, салих балалар беріп, кең мол рызықтар беріп, Алла Тағала келешек тойдарда кездесе берейік. Бақытты болыңыздар. Рахмет. Құттықтаймыз. Жаңа аптан бек бола берсін. Бақыт бола берсін. Денсаулықтан. Халал шағал шөбені кезете алмайды. Сіздерді бүгін осы жанды тойларыңызды құттықтаймын. Отбасыларыңыз мықты болсын, денсаулықтарыңыз бақытты бола беріңіздер. Ал ұлан Назым, мына кешелерді айтылып жатыр, барлық айтылған тілектер қабыл болсын. Мынау екеуің бүгін үлкен кемеге мініп, өздеріңнің екеуінің кемелері. Соған екеуің мініп, үлкен мұхитқа мінеке шығып жатсыңдар. Осы мұхиттағы барлық сендерге келетін толқындарды екеуің бірге жағып шыға беріңдер. Іші кеменің іші өздерінің көмекшілеріне тола берсін. Соның мұхиттың ар жағынан шығып, бір үлкен азамат болып сөйлесіңіздер. Шын жүректен қуаныштымыз. Бақытты болыңдар. Счастья, здоровья, удачи, чтобы благополучие всегда сопутствовало вам. Сияйте так же, как сегодня. С праздником! Молодожены! Сейчас все выйдут, да? Вся молодежь хочет выйти и поздравить. Сейчас все выйдут. У нас вообще на самом деле для вас есть не только тосты, пожелания и так далее. У нас есть специально приготовленный подарок. И мы будем петь песню, да, ребята? Писали ли жениха и невеста? Мы тебя давно уж знаем, сильно любим и уважаем. Ты наш друг и будешь всегда. Помнишь, как с тобой гуляли по Москве и Казахстане, не забудем это никогда. Вспомни мамонтку родную, вспомни кафедру родную, не забудешь это навсегда. Отправляясь в путь, нашу песню не забудь. Если заскучаешь вдруг, то песня будет друг. Всегда, когда Назым это ерунда. Главное любимой быть, счастливой сможем жить. Бүгін мынау ұлан мен Назымның алғашқы тойларының куәлігі болып отырмыз. Ең бірінші қыздарым болса 2 жасты не деймін? Тек денсаулықтарыңыз жұқты болсын. Араларыңызда сүйіскен жарастық, сұлу сыйластық, бір-біріңіздің кешірімді болыңыздар әрқашан. Ата-енелеріңіздің мейірімін түсіп, солар қарап, үбірлі-шүбірлі болыңыздар. Ой, бар екен. Құдаларға келетін болсақ, құдалықтарыңыз құтты болсын, тек ұзағынан болсын деп тілейміз. Ой, бар екен. Кеш жарық құрметті жергілікті Абзал Махмуд, құдалықтарыңыз мүмкін болсын. Ұлан мен Назым өмірде бақытты болмақ. Қара жорғы биімен қосын барлық келебен, қан қарасын денебен, қара жорға болмаса тойды сән
Tapsırdım seni Kudama kızım Bir kızım Kudama kızım Demenler Şılama kızım Erkekti kapı Olana uğurdu Tapsırdım seni Kudama kızım Boyunlarımday Boynum benim kızım Boş gittiğinin bir şunun benim kızım Bana dersin Varacaksın Erkekliğim duymaz Şunun benim kızım Sürüz bir kızım Bulamam seni Bulamam kızım Sürüz bir kızım Bulamam kızım Sarapsırdım seni kodama kızım. O bereketi benim nazımız. Olanın şarağında suday bastıp tastaysınсың. Екі жас бақытты да, мәнді мағыналы өмір сүрсін. Іші қырашанға, сырты малға толып, бақытты да, мәнді сәнді жанұялардың бірі болсын. Адамның балалары болмай, адамның балалары болсын.
благополучие всегда сопутствовало вам. Сияйте так же, как сегодня. С праздником! Молодожены! Сейчас все выйдут, да? Вся молодежь хочет выйти и поздравить. Сейчас все выйдут. А у нас вообще на самом деле для вас есть не только тосты, пожелания и так далее. У нас есть специально приготовленный подарок. И, ребят, обратите внимание, пожалуйста, на телеэкраны. А, телевизор надо. Да. Пока наши техники, значит, разбираются с техникой, мы будем петь песню, да, ребята? Писали ли жениха невеста? Песня! В студию! Эта песня посвящена вам, Сулада! Собственно, это наша первая свадьба, поэтому у нас чуть-чуть сегодня организовано. Еще микрофоны есть? Нет, давайте.